ұры, алаяқтармен байланысып, өз атыңа кір келдірме. Журналист Гүлбану Абенова Димаш Құдайбергенге осылай дейді. Бұл туралы ол Facebook желісіндегі парақшасында жазды. Барсовтың Димаш Құдайбергенді брондалған көліктерді жинайтын зауытына шақырған видеосын оқырмандарым жіберді. Украинада болған әскери техниканың зауыты Димашқа не үшін қажет екенін білмедім. Сол үшін Барсов оған үлкен көлемде ақша төлеген бе? Айналайын Димаш, ұры, алаяқтармен байланысып, өзіңнің осы ақ костюміңдей ағатыңа кір келдіріп алма. Сені саясат Нұрбек ғылым мен болашақты жарнамалау үшін пайдаланды. Болашақ бойынша сен пайдаланды. Мен сынағаннан кейін ақылың мен батылың жетіп сен одан бас тарттың. Сенің аузыңнан халық бәрін де қабылдайды. Өйткені саған сенеді. Бірақ саған айналаңда жүрген адамдарды жақсылап таңдау керек. Масалы, мына кісі мемлекеттен 4,7 миллиард алып, жұмыс техникасын орнына қоймай, жауынгерлік модульдерді ауыстырмақ болды ма? Айбек Барсов 4,7 миллиард халықтың ақшасын алып, осы ақшаға ақаулы техниканы жинап, мемлекетке жеткізді. Әрғарай, ол ақаулы техникасын қабылдау үшін мемлекеттік органды сотқа берді, бірақ ұтылды. Енді ол мемлекетпен Қазақстан халқына 4,7 миллиард теңге және 146 миллион мемлекеттік бажды өтеуге тиіс, бірақ бір жылдан астам уақыт өтті. Ол халықтың ақшасын мемлекетке қайтармады. Бір жылдан аса уақыт өтті. Халықтың ақшасын мемлекетке қайтарар емес. Қайтарғысы келмейді немесе қайтарар ақшасы жоқ. Сол себепті жемқорлар оның техникасын қабылдамай жатыр деген халықтың пікірін өзіне қарату үшін пиармен айналысып жатқандай. Димаш, сен жұлдызсың. Олардың деңгейіне түспе деп жазды танымал журналист. Құрмет көрермендер, сіздер не дейсіздер? Пікірлеріңізді күтеміз.